Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен бүгін Нура 999. Бүгін біз не бүгін бізде зомби апокалипсис қайтадан басталды. Енді не істерімізді білмейміз. Онда қазір видеомызды қоя тұрайын. О, міне, мына менің палаткам. Просто палатканы мына жаққа қарай қойып қойдым, былай былай қойып қойдым. Мына менің итім, қараңыздар, итім сәл бүйтіп жараланып қалған. Енді мен далада бір екі зомбилер жүр. Кәне, олар жүреді ғой бағана. Ана біреу суда жүр. Еще мен андайлар өшіріп қойдым, достар, бәрібір деп. Ой, мына жақта біреу жүр ғой кете. Бисмиллах! О, картошка! Картошка бергенбіз. Картошка жеп жатқан кезде тістеп кеткен ба зомби? Ема, мынаны қараңдар! Ё-моё, біреу өлді ана жерде. Мына жақта зомби, лава. Міне, менің заттарым. Кәні, картоп жеп көрейікші. О, үйге қайттық, давай. Қалайсың, итім? Жақсы болды, жақсы, иә, жақсы екен. Давай бір жаққа барып келейік. Ал біз кеттік, бастайық видеомызды. Ой, видеомызды. Ах, қарным ашып кетті. Болды, жеп алдым. Мына жерде бір пещера бар, мына жерде бір крипер жарылды. Айбай! Ол, достар, анау күн анау выживание зомби апокалипсисті көрген шығарсыздар. Сонда тура осындай болды, бірақ бұлай емес енді, зомбилар тура осындай қайтадан басталды, достар. Мен қалай айтып жеткізе алмаймын айтып. Қайтадан басталды зомби апокалипсис. Йо, достар, қазір камерамда реклама болып жатыр, күтіңіздер. Достар, сіздермен мен, Нура 99. Сіздер тағы да видеолар күтіңіз келсе, көп күтіп қойдыңыздар, иә, видео көп күтіп қойдыңыздар, көп шықпай кетті видео, өйткені менің жанымда болатын Бека KZ болмады түсіретін видео. Айбай, сол Бека KZ болғанда, мен өте көп видео түсірер едім. Сондықтан да, достар, сіздерден өте көп, өте қатты кешірім сұраймын. Кешіріңіздер, өтінемін, видео шықпай кеткеніне. Енді күніге шығарам деген ойдамын, өйткені мен скайблок түсіремін, тағы да біраз заттар түсіретін боламын. Ал кеттік! Арнаға жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. А, болды, достар, камераның рекламасы бітті. Ал кеттік біз. Қаяққа барсақ болады? Кеттік, давай, мына таудың үстіне көрейік. Мен шөл далада өмір сүремін, өйткені шөл далада көп зомби бола бермейді деген ойдамын, өйткені зомбилар шөл далада көп жүрмейді деп естігем деген, иә, естігем. Бірақ ше, бағана үш зомби жүрген еді әйтеуір, иә, үш зомби жүрген еді. Еба, артымнан бір зомби ұрып жүрсе, біттім. Айбай, айбай, айбай! Все, аяғыма тікен кіріп кетті ғой. Алып алайыншы. Болды, алдым. Айбай, жаман ауырып қалды ғой, еба! Мына жақта менің үйім, көшеміз бар, достар, менің итім бар. Мына жақта не бұл? Бір нәрсе, құм ба, не, зомби ма? А, ё, достар, ё, сіздер, камераны түсіріп үлгермей қалдым. А, ана құмдар құлап кетті ғой, ема. А, ой, ебать, айбай, жаман түстім ғой. А, аяғым тұнып кетті ғой. Үйге барайын, зомби бар мына жақта. Қаштық. Мына жақта қарақшылар, ема. Крипер, кет. Ой, біреу емес. Ё, достар, как крипер жарып кетпесе болар еді. Итім, қалайсың? Не отыр, жазылып жатсың ба? А, жазылып жатыр екен жайлап, достар. Достар, осымен видео бітті. Неге десеңіздер, бұл енді өзім итімді және де үйімді, кішкентай ғана жер асты төлемді көрсеттім сіздерге. Осыны көрсетіп, бір жаңа, тағы да бір зомби апокалипсис болғанын айтайын деген едім. Сол онда сау болыңыздар, достар. Ендігі екінші бөлімін күтсеңіз, күтіп күтіңіздер, әлбетте шығады. Лайк, комментарий жазыңыздар. Үшін екінші бөлімде, үшінші бөлімде не қылайын, сіздер үшін көрейін, не істейін. Комментарий жазып, лайк басып, подписаться етіңіздер, арнаға жазыңыздар. Сау болыңыздар, достар.